Жас маман жобасы аймақтың техникалық және кәсіптік білім беру жүйесіне үлкен қолдау көрсетеді. Яғни халықаралық стандарттарды жаңғырту және енгізу нәтижесінде өткен жылдан бастап Түркістан облысының 9 колледжі тиісті мамандықтар бойынша жабдықталу үстінде. Айталық биылдың өзінде өңіріміздің жобаға енген 4 колледжге 1 миллиард 200 миллион теңгеден астам қаржыға заманауи жабдықтар толықтай жеткізілетін болады. Жас маман жобасы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 2019 жылы жастар жылының ашылу салтанатында жариялаған тапсырмасына сәйкес жүзеге асырылуда. Аталған жобаның негізгі мақсаты сұранысқа ие өнеркәсіптік және сервистік 100 мамандық бойынша еліміз бойынша 180 колледж бен 20 жоғары оқу орындарын жаңғыртуды және білікті мамандарды даярлауда халықаралық тәжірибені енгізуге бағытталған. Осыған сәйкес өткен жылы Түркістан облысы бойынша 5 колледж жас маман жобасын жүзеге асыру үшін таңдалса, аталмыш оқу орындарына заманауи жабдықтар жеткізілген. Ал биылғы жылы өңірімізден жас маман жобасы аясында тағы 4 кәсіптік колледжге 1 миллиард 223 миллион теңгенің жабдықтары жеткізілетін болса, бүгінгі таңда қажетті заттардың 43% оқу орындарының базасына жеткен. Бұл туралы Түркістан облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасының бөлім басшысы Айгүл Рүстемова мәлім етті. Техникалық және кәсіптік білім беру саласы ол өте бір былайша айтқанда ерекше көңілді қажет ететін сала. Қазіргі таңда бізде осы саланы дамытудың арнайы жол картасы әзірленген, өңірлік жол картасы. Біз 2019 жылдан бастап сол жол картаның шеңберінде жалпы саланы дамыту бойынша тиісті жұмыстарды атқарудамыз. 2018 жылдың аяқ жағында біз арнайы құзыреттілік орталықтарды құрған болатынбыз. Сол құзыреттілік орталықтардың жұмысы қазір жандануда. Арнайы кешенді іс-шаралар жоспары жасақталған және ол өз деңгейінде іске асырылуда. Одан бөлек, мынау елбасымыздың бастамасымен жалпы мынау саланы дамыту үшін, саланың мынау техника және кәсіптік білім сапасын жоғарылату үшін арнайы жобалар, тың жобалар қазір іске асырылуда. Оның бірі мынау жастар ел тірегі ұлттық жобасының аясында іске асырылатқан жас маман жобасы. Енді бұл жобаға мен жеке тоқталып кеткім келеді, себебі бұл жобаның шеңберінде мынау материалдық техникалық базаны нығайтуға өте үлкен мүмкіндік берілуде. Жалпы бұл жобаны бірінші іске асыру басталған кезде 2019 жылы өзімізде өңірлік комиссия құрылды. Республикада мынау талап деген коммерциялық емес акционерлік қоғам бар. Сол қоғам осы жобаның негізгі операторы болып табылады. Оператор республикалық комиссияны құрып, республикалық комиссияда да осы мәселе талқыланған болатын. Алғашқы комиссияның шешімімен біздің Түркістан облысының 12 колледжі жас маман жобасын іске асырады деп күтілген. Оның бесеуі 2020 жылы, 7 колледжі 2021 жылы. Алайда мынау жобаны іске асырудың арнайы қағидалары бекітілген Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің 646 бұйрығына тиісті өзгерістер енгізіліп, сенімгерлік басқаруға берілген колледждерді бұл жобаға қатыстырмау туралы шешім қабылданған. Яғни бұл жобаға қатысу үшін сенімгерлік басқаруға берілген колледждер былайша айтқанда мүмкіндігінен шеттетілді. Сондықтан да сол 12 колледждің үшеуі жобаны іске асыратын білім беру ұйымдарының тізімінен алынып тасталды. Ол арнайы өңірлік комиссияның шешімі бар, республикалық комиссияның шешімі бар. Қазіргі таңда жобаны 9 колледж іске асыруда. 2020 жылы 1 миллиард 313 миллион теңгеге 5 колледж тиісті жабдықтармен жарақталды. Бірақ жаңа сіз айтып өткендей, пандемияның салдарынан мынау нақтырақ айтқанда шекаралардың жабық болуына байланысты 300 миллион теңге шеңберінде біз тиісті жабдықтарымызды ала алмадық. Себебі оны жеткізушілер тиісті колледжге дейін жаңағы жеткізіп, оны орнатуға мүмкіндігі болмады. Ал енді 2021 жылы қазіргі таңда осы жобаны іске асырып жатқан 4 колледж қалып отыр. Баста бөлінген 2 миллиард 112 миллионның 989 миллионын біз қазір қайтарып отырмыз. Себебі бұл үш жаңағы мен айттым, сенімгерлік басқаруға берілген 3 колледж жобаны іске асыратын білім беру ұйымдарының тізімінен алынып тасталған соң, соларға деп бөлінген қаржыны да біз республикалық бюджетке қайта қайтаруға мәжбүр болдық. Қазіргі таңда 4 колледж 1 миллиард 123 миллион теңгеге сатып алу конкурстарын жүргізуде. Одан бөлек Қазақстан Республикасы үкіметінің 353 қаулысымен 2021 жылы 27 мамырдағы 353 қаулысымен қосымша 110 миллион теңге бөлінді. Және осы 110 миллион теңге өңірлік комиссияның шешімімен жаңағы жобаны іске асырып отқан биылғы жылғы 4 колледжге бөліп берілді. Енді дәл бүгінгі күнге келетін болсақ, өзіміз жоспарлап отырған
жабдықтарын ішінен 71%-на біз тиісті келісім шарттарды түздік. Яғни колледждер тиісті келісім шарттарды түзді. Қазіргі таңда 43% жабдықтар сатып алып әкелінді базаларына колледждердің базасында. Енді ары қарай тиісті жұмыстар әлі жылдың соңына шейін жүреді. Негізгі мақсат 1-қыркүйекке дейін аяқтау болатын жабдықтарды әкелуді. Алайда мынау мемлекеттік сатып алу конкурстарының ережесіне байланысты кейбір конкурстарға қатыспайды поставщиктер, кейбір конкурстарға олап жалованиға беріледі, тағы конкурстар жаңағы іске асырмай жатқан моменттер бар. Кейбір конкурстарымыз бірыңғай ұлттық оператор арқылы жүреді, сондықтан да қазіргі таңда біз жобаны 71%-ға ғана орындап отырмыз. Енді алдағы уақытта кішкене уақытымыз бар, үлгереміз деп деген үміттеміз. Одан бөлек жаңа мен айтып кеттім, сенімгерлік басқаруға 3 колледж берілген. 2019 жылы облыс әкімдігінің 271-ші қаулысымен сенімгерлік басқаруға беру туралы шешім қабылданған, және 2020 жылы қаңтар айында 3 компания 3 колледжді сенімгерлік басқаруға алды. Енді әрине бұл жақта да айтып кету керек, пандемияның салдарынан мысалға балдардың практикадан өтуін, олардың жұмысқа тұруын, яғни жұмыспен қамтылу бойынша кеше ғана арнайы бізде жұмыс несі мәжілісі өтті. Ол сенімгерлік басқару алған компанияның басшылары оны да жаңа себеп ретінде айтып отыр. Пандемия кезінде біз тиісті жұмыстарымызды өз деңгейінде орындаймадық, себебі нақты шектеулер болған. Сабақтың өзі білесіздер, онлайн форматта өтті. Тек қана біз бірінші курстарда ғана осы былтырғы оқу жылының екінші семестріне ғана бастап шақырдық, бірақ бірінші курстарда бізде практика жоқ деп айтуға болады, өте аз. Сондықтан да бұл сенімгерлік басқарушы компаниялар практикадан именно офлайн форматта өтеді студенттерді ғана өзінің кәсіпорындарына жіберіп, жаңағы өздерінің кәсіпорын есіктерін айқара ашып, мына білім сапасын көтеруге өздерінің үлестерін тигізуде. Енді биылғы жылы оқу форматы дәстүрлі форматқа өтуде. Барлық курстарды 1-ші курстан 4-ші курсқа дейін біз дәстүрлі форматта оқытамыз деп жоспарлап отырмыз. Арнайы инструктивті хат келген министрліктен, оны біз қазір колледждердің назарына жеткіздік. Бірақ мынау салтанатты жиындар білім күніне арналған тек қана 1-ші курстар үшін ғана өткізіледі. Так, сонымен қосымша айтатын нәрсе, мынау жаңа биылғы жылдың өзінде бізде оқуға қабылдау ережелері өзгерді, түбегейлі өзгерді. Мемлекет білім беру тапсырысын қалыптастыру ережелерін ол бір бөлек, жалпы оқуға қабылдау ережелері жаңа форматта былайша айтқанда жарияланды. Негізгі принцип ақша студентпен бірге жүреді. Бұны түсіндіретін болсақ, егер бұрынғы жылдары біз бөлінген мемлекет тапсырыс көлемін колледждер бөлінісінде, мамандықтар бөлінісінде анықтап беретін болса, яғни комиссия анықтайды, ары қарай облыс әкімдігі тиісті бекіту бойынша тиісті құжаттамаларды реттейді, қаулы шығарылады, әкімнің қаулысы, сонымен колледждер сол бойынша қабылдау жүргізеді. Ал енді биылғы жылы сол мемлекет тапсырыс орналастырылатын колледждер тізбесі ғана анықталып, оларға жобалық мүмкіндік берілді. Жобалық мүмкіндік деген сөз сол колледждің жаңа қабылдауға болатын әр мамандық бойынша, енді әрине ол әр мамандық, әр біліктілік бойынша қабылдауға болатын сол тапсырыс шеңберінде студенттердің ең максималды саны. Бірақ енді қабылдау қалай жүзеге асты? Қабылдау конкурстық негізде жүзеге асты. Яғни абитуриент, талапкер, колледжге оқуға түсем деп ниет білдіріп келген талапкер ақпараттық жүйеге тіркеліп, өзінің аттестаттағы бағалары бойынша конкурсқа түсті. Енді дәл бүгінгі күнге айтатын болсақ, бізде 9-ші сынып базасында және 11-ші сынып базасында оқуға түсетін талапкерлердің құжаттарды қабылдауы мерзімі аяқталып қойған, және ақпараттық жүйе қазіргі таңда сол орындарды, тапсырыс шеңберінде бөлінген орындарды бөлуді орындап жатыр. Енді былай қарапайым тілде айтатын болсақ, мысалға бір мамандыққа автомобиль бір жөндеу мамандығы бойынша 50 орын бөлінді мемлекет тапсырыс. Бірақ енді ол жерде біз жаңағы тиісті жұмыстарды атқарған кезімізде комиссия былай шешім қабылданды. Осы 50 орын конкурстық негізде балаға берілу үшін 4 колледж анықталды. 4 колледждің әрқайсына 25-25 орыннан максимальды мүмкіндік берілді. Яғни 100 бала конкурсқа түсіп, оның 50 ғана орналастырылады. Яғни бұл былайша айтқанда талапкердің өзін таңдаған колледжіне, таңдаған мамандығына түсуге мүмкіндік. Себебі талапкер өзіне құжаттар тапсырған кезде 4 колледж, 4 мамандыққа дейін таңдай алады. Яғни бұның да өзінің бір
жақсы былайша айтқанда тиімділігі бар. Себебі бір мамандық бойынша оқуға түсе алмай қалса, ол екінші мамандыққа мүмкіндік алады. Екіншісіне өтпей қалса, үшіншісіне мүмкіндік алады конкурсқа түсуге. Жалпы конкурсының процедураларды автоматты түрде жүргізілуі, ол мынау сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, мынау человеческий фактор деп айтамыз, адами фактордың ол жерде араласа алмауы. Енді ол біздің өңірімізде жоқ проблема емес, болған проблема. Бірақ мына биылғы жылы мынау именно мемлекет тапсырыс орындарын бөлу автоматты түрде іске асырылуы, ол шын мәнінде әділдікке алып келді деп айтуға болады. Мысалға сенімгерлік басқарушы алды үш колледжді, үш компания. Ол өз басшыны, басшының орынбасарларын, мысалы бас есепшіні біріншіден өзі тағайындайды. Әрине, біздің келісімізбен, келісімшартта ондай арнайы пункт бар, бірақ өзі тағайындайды. Себебі өзі ары қарай сол колледжді дамыту үшін тиісті жағдай жасай алатын, сол жұмысты жүргізе алатын лауазымды тұлғаларды қойды. Одан бөлек сенімгерлік басқаруға беру келісімшартында инженер-педагогика кадрларды да ауыстыра алады деген пункт бар. Өзінің талабы бойынша. Егер, мысалға, жұмыскер тиісті деңгейде өзінің қызметтік лауазымдарын орындай алмаса, оны сенімгерлік басқарушы, жаңағы жұмыс беруші ретінде өзінің қазіргенде сатып алу құқығынсыз алып отырғанмен, ол оны басқарып отырған мекеме болғандықтан оны ауыстыруға құқы бар. Ол келісімшартта қарастырылған. Енді наразылық бойынша айтатын болсақ, жалпы бірінші компаниялар колледждерді алғаннан кейін бізде екі колледжде проблема шықты. Бірінде жаңағы студенттердің контингентін сабаққа түгел қатыспауы, одан кейін олардың білім сапасы бойынша проблемалар шықты. Басқармадан да арнайы жұмыс тобы құрылып, зерделеу жүргізілген. Енді сенімгерлік басқарушының былайша айтқанда халыққа айтқан дәрежесінде емес. Себебі ол жерде просто недопонимание болған, ол сенімгерлік басқарушының өкілдері балалардың контингентін турникет арқылы ғана тексерген болатын. Ал шын мәнінде ол турникеттің жұмыс істегеніне 2-3 жыл болған, карточкаларын жоғалтпаған біраз студенттер, соның зерттелу жұмыстары жүргізіліп, оның өзінің справкасы ұсынылған болатын. Бірақ енді айта кету керек, сенімгерлік басқарушының арқасында кейбір енді біз білмей жүрген тұстарды анықталды. Мысалға бір колледжде екі ставка, екі жарым ставкаға дейін жұмыс істейтін мұғалімдер болған екен. Ол заңға қайшы, оны сенімгерлік басқарушы барғаннан кейін барып, ішіне кіргеннен кейін барып анықтап отыр. Яғни қазіргі таңда ол сенімгерлік басқарушылар, мен жаңа да жоғарыда айтып өттім, өзінің кәсіпорындарының базасында балдардың практика өтуіне толық жағдай жасап отыр. Сол практика өткен балдардың кейбіріне енді мамандығына байланысты жалақы да төледі. Сосын өзінің кәсіпорындарына жұмысқа орналасуға енді мүмкіндігін қарастырып жатыр. Енді ол да білесіздер, вакантты орын болған кезде ғана алады. Сондықтан да вакантты орын болған кезде ол оны ары қарай уже тиісті жұмыстарын жүргізеді. Енді материалдық-техникалық базасын нығайтуға келетін болсақ, негізгі мақсат сенімгерлік басқаруға берудің ол сол колледждің жаңа сол саланы дамытып, сол колледждің мүмкіндігін кеңейту, балалар үшін білім алуға жағдай жасау. Енді оның бәрі келгенде жаңағы нәтижесінде бәрібір сол материалдық техникалық базаға келіп соғады. Егер материалдық техникалық базасы жақсы болмаса, тиісті жабдығы болмаса, білімді маман даярлау мүмкін емес. Енді мен айта алмаймын қазір, мына сенімгерлік басқарушы осындай жаңа жақсы жұмыстар жасады, мынандай нәрсе сатып алды деп, оларда өзі тиісті жаңа нелерін береді қаржы басқармасына есептерін. Бірақ мысалға мынау практика өту үшін оқу материалдық базаларын кеңейтуге, одан кейін қосымша бір құрылыстар салуға, қосымша бір ғимараттар салуға өздерінің вложениелары болды, яғни инвестициялары болды. Қазіргі ахуал ол үш колледжде де жақсы. Одан бөлек былтырғы 2020 жылдың 23 қазанында облыс әкімдігінің жаңа қаулысы шықты, тағы 10 колледжді беру бойынша. Енді әрине 10 колледжді беру бірденен ол енді арнайы талдауды талап етті, анализ жасалды, конкурс госреестр порталына жариялану керек, ол қаржы басқармасы жасайды оны. Конкурс жарияланған жоқ, себебі мен жаңа айтып кеттім жоғарыда, жас маманға қатысқан үш колледж тізімінен алып тасталғандықтан сол орындарға жобаны оператор тағы да конкурс жариялаған болатын. Бірақ мынау 646-шы бұйрықтың несіне сәйкес, талабына сәйкес, оған мынау сенімгерлік басқаруға берілген және берілетін колледждер қатыса алмайды. Енді біз өзіміз жоспарлағанбыз, мынау қазіргі әлі берілмеген колледждер қатысып, сол жас маман жобасын іске асыратын білім беру ұйымдарының тізіміне енсе, сол конкурсный орындарды алса, сол себептен біз қаржы басқармасына арнайы хат жолдадық.
осы процедура тоқтата тұрыңыздар. Мана жобаның конкурсы біткенше деп. Олар тоқтатты, кеше маусымның үшіне дейін арнайы хат болған. Бірақ өкінішке орай, біздің бірақ колледжіміз қатысып, ол конкурсқа ол да жеңімпаз анықтала алмады. Сөйтіп, мен жаңа жоғарыда айтып кеткендей, 989 миллионды біз республикалық бюджетке қайтаруға мәжбүр болдық. Енді 10 колледж бойынша министрлік, білесіздер, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігіне бізге арнайы хат келген. Анализ жасаңыздар, жалпы сенімгерлік басқаруға берудің тиімділігін анықтаңыздар деген. Анализ жасалды, жаңа сізде дұрыс айтып кеттіңіз, материалдық базасын нығайту қажет деген. Жағдайы өте қиын. Мысалға, ауданда орналасқан қазіргі таңда бізде жан басына қаржыландыру бөлек бір МТБ-ны нығайтуға қосымша қаржы бөлінбей отқан кезде бізге сенімгерлік басқарушының көмегі өте қажет. Сондықтан да біз сол 10 колледжге анализ жасадық. Шында да жатақханасы болсын, оқу корпусы болсын, износ, олардың материал-техникалық базалық жағдайы өте нашар болғандықтан біз оларды береміз деп шештік жергілікті атқарушы орган. Алайда министрлік тиісті талдауларын жасап, оны қазір беру ерте деп санап, бізге арнайы сондай рекомендательный хат берді. Қазіргі таңда процедура тоқтап тұр. Сенімгерлік басқаруға берілген колледж ол жекеменшік колледж емес. Ол өзіміздің облыс әкімдігінің балансында орналасқан, балансында тұрған мемлекеттік колледж. Ол 10 жыл мерзімге берілді, сатып алу құқынсыз берілді. Яғни 10 жылдан кейін ол мекемені қайтадан қайтарады. Әрине, одан ары қарай келіп шартты созуға оның несі бар, мүмкіндігі қарастырылған, бірақ енді ол өз уақыты көрсетеді. Себебі сенімгерлік басқаруға колледжді бергеннен кейін біз оның тиімділігін анықтауымыз керек. Тиімді ма, тиімді емес па? Мен жаңа айтып кеттім, мынау бір жарым жыл енді болып жатыр, оның тиімділігін анықтау үшін бұл уақыт өте аз. Кемінде бір үш жылдай уақыт өту керек, сол үшін біз оны тиімді, тиімді емес екенін анықтай аламыз. Бірақ мынау берілетін 10 колледж бойынша Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың арнайы үкіметке берген тапсырмасы болған бизнес әріптестікті дамыту бойынша. Негізгі позиция былай болған: бизнес саланы дамыту үшін жағдай жасасын, көмектессін. Енді негізгі мақсат, мен жаңа айттым ғой, сенімгерлік басқаруға алғаннан кейін колледжді жандандыру керек сол компания. Колледжге керекті жабдықтарын әперу керек. Дұрыс, олында енді пайда көру керек. Мысалға, жабдықтарды сатып алғаннан кейін, практиканың көлемін ұлғайтқаннан кейін, студенттер сол мекемеде жұмыс істегеннен кейін табыс табуға да мүмкіндік көзі ашылып отыр. Табыс табу көзі ашылып, мүмкіндік берілгеннен кейін табылған табыстың ол 50% міндетті түрде соған құю керек. Ол договорда қарастырылған нәрсе. 50% ол өзінің жеке табысы ретінде пайдалануына рұқсат етілген. Енді егер сенімгерлік басқарушы осындай жағдай жасап жатып, білікті кадрларды дайындап жатса, ол нұр үстіне нұр болар еді. Бірақ оған мынау қазіргі беріп отқан бір жарым жыл талдауға өте аз уақыт. Сондықтан да мен қазір оның тиімді, тиімді емес екені туралы ешнәрсе айта алмаймын. Оған мен жаңа айттым, кемінде 3 жылдай уақыт керек. Жас маман жобасы аясында колледждерді жабдықтауға арналған заттардың тізімі жергілікті атқарушы органдар мен колледждердің ұсыныстарына, жұмыс берушілердің талаптары мен WorldSkills стандарттарына сәйкес жасалған. Жабдықтарды сатып алу Қазақстан Республикасының мемлекеттік сатып алу туралы қолданыстағы заңнамасына сәйкес жүзеге асырылады. Жас маман жобасы 100-200 қағидаты бойынша іске асырылды. Бұл деген сөз 100 нағыз, востребованный деп айтамыз ғой, сұранысқа ие мамандықтар бойынша 200 оқу орны қатысады. 200 оқу орны ішіндегі 20 жоғарғы оқу орындары, 180-і колледждер, яғни техникалық және кәсіптік білім беретін ұйымдар. Енді 100 мамандықтың тізімінде көбіне қазіргі еңбек нарығында сұранысқа жоғары ие мамандықтар. Біздің Түркістан облысы мына мамандықтар бойынша қатысып жатыр. Ауыл шаруашылық техникасының тракторист машинистері, нан пісіру кондитерлік өнімдерінің дайындаушы, автомобиль техникаға қызмет көрсету деген сияқты, именно сервисті мамандықтар, техникалық мамандықтар бойынша қатысып отыр. Тағы да бір мамандықты атап кету керек. Қазіргі таңда бізде білесіздер, Түркістан облысы, облыс орталығы ретінде Түркістан қаласы даму үстінде, құрылыс объектілері көптеп салынуда. Тағы мысалға бізде Кентау көпсалалы колледжі екі мамандық бойынша қатысып отыр. Оның бірі құрылыс саласы бойынша, екіншісі автомобильдерге техникалық қызмет көрсету саласы бойынша. Мынау Түркістан көпсалалы техникалық, мысалға Көксәйек ауылындағы, Төле би ауданы Көксәйек ауылындағы колледж, ол да екі мамандық бойынша. Бірі ауыл шаруашылығы саласы болса, екіншісі қызмет көрсету саласының ішінен именно жаңағы наубайшыларды дайындау бойынша. Яғни даже колледж заявка тастаған кезде оған қатысуға, ол енді
арнай анкета толтырды порталда, ол анкета бойынша әр колледжге тиісті баға қойылды, және сол баға бойынша колледждер іріктелген болатын. Біз баста 18 колледжді ұсынғанбыз облысының атынан, бірақ оның 12-сі ғана тиісті балдарын жинап, осы жобаға қатысады деп іріктелген болатын, солай тізімге енген. Енді жас маман жобасы не үшін іске асырып жатыр? Тек қана техниканы әкеліп қою емес басты мақсат. Мынау білімді кадрларды даярлау негізгі мақсат. Енді білімді кадрларды қазір білесіздер. Қазіргі еңбек нарығында бәсекеге қабілетті маман даярлаудың негізгі факторы ол мынау біздің жұмыс берушілеріміздің талаптарына сәйкес келу. Егер жұмыс беруші өзінің талабына сәйкес келмейтін маманды көрсе, ол оны жұмысқа алмайды, білесіздер. Оны практикадан да өткізгісі келмейді. Оны қайтадан үйрету керек, ол уже қосымша күшті қажет етеді. Сондықтан да сонымен қатар жас маман жобасына бөлек біз қазір мынау дуалды оқытуды іске асырып жатырмыз ғой, екі жақтаман оқыту. Яғни кәсіпорын бізге қай жаңағы пәнді, қай модульді, қай бір біліктілікті үйрету керек туралы бізге нақты пікірін айтады, және колледж сол пікірмен келісе отырып оқу жұмыс жоспарларын дайындайды. Міне биылғы жылдың өзінде колледждерге академиялық дербестік беріліп, шын айтқанда тек қана пән модульдерін атауы, оларға бөлінген сағат саны емес, даже оқу мерзімін де білім беру өзі үйімі өзі анықтайды кәсіпорынмен бірлесіп. Енді жас маман жобасы шеңберінде сатып алынатын жабдықтарды біз қайдан алдық? Әрине колледж ол сатып алуға жасаған жаңағы тізімді, жабдықтардың тізімін өзінің әлеуметтік серіктесімен бірге жасады, яғни кәсіпорынның талабы бойынша. Жабдық орнатылған соң оны жеткізушілер міндетті түрде ол жабдықты қалай пайдалану керек екенін арнайы курстарда оқытады. Яғни біздің арнайы пән оқытушыларымыз, өндірістік оқыту шеберлеріміз бірінші сол заманауи, суперсовременный деп айтуға болады техниканы пайдалануды үйреніп, одан кейін сол білімдермен ары қарай білім алушыларға сол білімді береді. Сонымен қатар бұл жобаның шеңберінде халықаралық салалық аккредитация қарастырылған. Яғни международный уровеньде, халықаралық деңгейде салалық аккредитациядан өту ол сол колледждің шын мәнінде халықаралық деңгейге шығуына үлкен себеп болады. Сонымен қатар 2024 жылға, біз қазір 2024 жылға жоспарлап отырмыз, осы жас маманға қатысқан 9 колледждің бірінің базасында, оны біз басшылармен ақылдасып анықтап қойдық, Кентау көпсалалы колледждің базасында республикалық құзыреттілік орталығы ашылады деп күтілуде. Енді проблемалар жоқ емес, бар. Екі колледжде, осы жобаға қатысатын екі колледжде жабдықтарды орнататын арнайы ғимарат болмауына байланысты. Біз де ол проблеманы 2019-да көтеріп, сол екі колледжге шеберхана салу бойынша ұсыныс жасаған болатынбыз. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттардың бәрі дайындалып, оның бәрі оған тиісті ақша бөлінді. Қазіргі экспертиза жүріп жатыр. Экспертизаның нәтижесі шыққан соң сол құрылысқа қажетті жаңа қаражатты бөлу үшін тиісті ұсыным енгізілетін болады. Бүгінде Түркістан облысы бойынша жастарға кәсіптік техникалық білім беретін жалпы саны 61 колледж болса, оның 31-і мемлекеттік, ал 30-ы жекеменшік оқу орындары болып табылады. Ал оларда жалпы саны 46 мыңға жуық студент білім алса, сол колледждерде білім беретін мұғалімдер мен оқыту өндірістік шеберлерінің саны 4 мыңға жуықтайды. Осылай деген Айгүл Жақыппайқызы 1 қыркүйектен бастап аймақтағы барлық кәсіптік техникалық колледждер дәстүрлі оқу форматына көшетіндігін жеткізді. Барлығы делік дәстүрлі форматқа өтеді. Мынау санитарлық талаптарға келетін болсақ, 93% колледжде бізде ашық программасы орнатылды. 4 жекеменшік колледжіміз ғана қалып отыр, бірақ 1 қыркүйекке дейін орнатамыз деп уәде беріп отыр. 92,5% педагогтар вакцинацияланды. Колледжде туралы ғана айтайын. Бірақ мына 18-ге толған студенттердің ішінен қазіргі таңда вакцинациялау өте төмен көрсеткіш көрсетіп отыр, 22%. Сол үшін біз жаңағы ата-аналардың чаттарына, мұғалімдердің чаттарына, жалпы сол салаға қатысты сол балдармен жұмыс істейді ау деген адамдардың чаттарына арнайы ақпараттық роликтер орналастырып жатырмыз. Фейсбук парақшаларына, сайттарына ол роликтер орналастырылды, және үгіттеу, насихаттау жұмыстары жүргізілуде вакцинациялау үшін. Жыл сайын отчетный период деп айтайық, әр оқу жылы аяқталып, жаңа оқу жылына қабылдау аяқталған соң колледждер арнайы жаңағы есебін, арнайы жаңа өзінің информациясын арнайы базаға толтырады бізде. Ұлттық жаңа білім берудің деректер қоры, НОБД деп айтамыз қысқаша. Ол министрліктің 570-ші бұйрығына сәйкес әрбір білім беру ұйымы жаңа своевременно, достоверно тиісті нелерін, ақпараттарын сол базаға салу керек. Сол базаның мәліметіне келетін болсақ, енді біз статистикалық есептерді алып отырамыз.
биылғы жылы 2020 жылғы бітірушілердің 75% жұмысқа орналасқан екен. 2019 жылы ол 73,7% болған. Енді биылғы 2021 жылдың бітірушілер бойынша әлі ондай ақпарат, яғни есеп жасалған жоқ, талдау жасалған жоқ. Бірақ, мен жаңа айттым, о, деньги за студентом деген, ақша студент бірге жүреді қағидаты бойынша, даже оқуға, мынау, мемлекет тапсырысты орналастыруға болатын білім беру ұйымдарын анықтаған кезде, бір жаңаға қуантарлы жағдай, сол талаптардың біреуіне министрлік мынандай талап қойды. Төлемдердің есепте орталығы бар, ГЦВП, сол бойынша расталған білім беру жаңағы именно білім алушылардың, то есть именно түлектердің, сол оқуды бітірген түлектердің жұмысқа орналасу деңгейін көрсету. Енді әрине, бұл принцип биыл бірінші рет енді жатыр. Мынау ГЦВП-ға кейбір колледждер запрос жасағанмен енді нелерін аламады жауаптарын. Кейбірі алып жақсы көрсеткіштерін көрсетті. Сосын мынау қысқа мерзімді оқу курстарында да осы запрос алынады ГЦВП-дан. Себебі ГЦВП арқылы мынау солардың именно пенсионный төлемдері түскен ба, түспеген ба. Ол жұмыс істейтін адамдыкі жыл ай сайын түседі. Жұмыс істемейтін адамдыкі ол ай сайын түспейді. Сондықтан да сол орталықтар бізге осындай ақпаратты растап берді биылғы жылы. Енді қазір енді әр колледж бойынша мен оны жеке тоқтала алмаймын, ол үшін арнайы нені ашуым қажет болады информацияны. Бірақ мына жұмыспен қамту жағдайы енді өз деңгейінде деп айта аламын. Енді жас маман жобасына қатыса алмай қалған колледждер, сенімгерлік басқаруға жа берілмеген колледждер үшін өткенде осы бір апта бұрын, екі апта бұрын арнайы талқылау жүргізілді министрлікпен. Және қазір өздеріңіз естіп жатырсыздар ғой, арнайы жобалар әзірленуде. Мынау сапалы білім, білімді ұлт деген жобаны шеңберінде мына нақты айтқанда жас маман жобасына қатыспайтын колледждер үшін үлкен мүмкіндіктер ашылды. Министрліктің бізге жаңағы берген тапсырмасын сәйкес біз талдау жүргіздік. Әр колледжге қандай жабдықтар қажет, біз олардың тізімдерін алдық және біздің облыстағы 14 колледждің тізбесі оларға ұсынылды. Енді ары қарай орта көлемде енді жоп болды болжам 350 миллион теңгеге болжам жасалып, сол колледждер материалдық базасын нығайтуға бөлу үшін арнайы жаңағы жобаны шеңберінде қаржы министрлігіне тапсырыс берілетін болады. Ол біздің өзіміздің министрліктің атқарып отырған жұмысы. Сол жоба шеңберінде. Және ол енді бізге бір ғана күтетін нәрсеміз осы жобалардың ресми түрде әзірленіп бекітілуі және қаржы министрлігі осы біздің былайша айтқанда қажеттілігімізді қолдап тиісті қаражатты бөлуі. Отырар ауданындағы Шәуілдір ауылындағы колледж былтырғы жылы ғана күрделі жөндеуден өткізілді. Оның алдында бізде Сайрам ауданындағы Қонаев атындағы колледжде шеберханалар салынды. Кентау көпсалалы колледжінде жатақхана салынды. Енді жатақханаға да қажеттілік бар. Қазір біздің былайша айтқанда жоспарымызда 3 колледжге жатақхана салу, 520 орынға жалпы саны. Бірақ оған енді бюджетте қаражат болмауына байланысты мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салу болжанып отыр. Оған енді инвесторлар қажет. Техника және кәсіптік білім беруде 3 түрлі білім деңгейі бар. Білікті жұмысшы кадрлар, орта буын мамандары және қолданбалы бакалавриат мамандықтары. Білікті жұмысшы кадрлар мамандықтары бойынша білім алатын барлық студенттер ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі. Орта буын мен қолданбалы бакалавриаттың студенттері тек қана аз қамтылған, шын мәнінде мынау сол тамақты қажет ететіндер арнайы құжаттарын өткізіп, госуслугаға заявка беріп, егер сол тізімге сол критерийлер бойынша енетін болса, ғана оларға ыстық тамақ беріледі. Енді тамақтың жалпы берілуі бойынша жағдай былай. 2020 жылдың қаңтар айында біздің басқарманың инициативасымен колледждерге арнайы хат жолданып, бұл ыстық тамақ берудің орнына одан сол ақшаны балдардың карточкасына аудару туралы шешім қабылданған. Не себептен? Себебі қазіргі таңда тамаққа бөлінетін құнның өте аз болуы. Бір балаға 347 теңге 74 тиын бөлінеді екен бір күнге. Енді 347 теңгеге бала күні бойы тамақ іше алады деп айта алмаймыз. Даже бір реттік ыстық тамағының өзі ойыншаны құрамайды. Ол есептеулер бойынша, енді ол есептеулер жасалғаны, енді 2018 по-моему соңғы жасалған кезде еттің бағасы 1080 теңгемен есептелген. Қазір білесіздер, еттің бағасы 2000 теңгенің үстінде. Сондықтан да қазір мына біздің жоспарлау бөлімі тиісті жұмыстарын жасап жатыр. Және мынау алдағы календарный год, яғни 2022 жылдың январьынан бастап осы тамаққа берілетін тамақ құнының ақшасын жоғарылату бойынша тиісті жұмыстар жүргізілуде.
Енді не үшін біз мысалға сол ақшаны балдарға, сол тамақты балдарға істеп бермей, оның карточкаларын аударып атырмыз ақшаны. Ақша өте аз болғандықтан бөлінген, тамақтың сапасы төмен дейді. Енді 347-ден қандай продукты сатып алуға болатын өздеріңіз примерно не алуыңызға болады, елестетулеріңіз иә. Одан да сол ақшаны бала өзінің карточкасына аударылса, өзіне қажетісін сол ақшаға сатып алады деген мақсатта жасалған. Енді ол жаңа былайша айтқанда біраз не болды, ойықта да наразылықтар болды. Сол кезде себебі асханада істейтін қызметкерлерді босатуға тура келді, қысқартуға тура келді. Ондай мәселелер де болды, бірақ енді қазіргі таңда мен жаңа айттым, жоспарлау бөлімен мен азындаған осы мәселе көтерілген. Басқарма басшысы жаңа календарының жаңа жылдан бастап осы ақшаның құны көбейгеннен кейін тиісті тамақтарды балдарға берейік деп шешті. Себебі жатақханада жататын балдар бар. Егер балаға тамақты істеп бере алмаса, сол жерде поварлар жаңағы енді госзакупка арқылы жүреді, өз продукция сатып алып, ақша тамақ істеп бере алмаса, бала сол ақшаға сыртқа бар тамақтану мәжбүр болады. Тамақтанайын десе, жақын жерде асхана жоқ. Ол дүкенге барады, жаңағы фастфуд жейді, ананы жейді деген сияқты, бірақ өзінің ақшасын ол жерде жаратады. Енді сол үшін балдарға ыстық тамақпен қамтамасыз ету үшін, оның жағдайын жасау үшін, әсіресе жатақханадағы балдар. Одан кейін мынау Төле би ауданында бізде Ленгір қаласында номер 8 колледж бар. Ол колледжде басым көпшілігі мынау балалар үйінен шыққан балдар. Енді олардың да шын айтқан тамақ істеп беретін кісілері жоқ. Олар бір субботалық кішкене үйлеріне барып, жаңа тамаққа тойып, басқа уақытта білінбей жататын кездер болмайды. Сондықтан да оларды да ыстық тамақпен қамту керек. Міне осындай проблемалар бар бірнеше колледжерде. Сондықтан да қазір ол проблема шешілуде, қарастырылуда. Ротация мәселесі қазір Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің қарауында. Проект әзірленіп қойған. Проектімен біз келіскеміз. Басқарма енді әр регион жеке-жеке қарап келісіп, ұсыныстарын айтады ғой. Проектімен келіскеміз, бірақ ресми түрде әлі бекітілген жоқ. Осы бүгін ертең бекітіледі деп күтілуде. Ол проектіге байланысты, мысалға 4 жылға дейінгі басшылар, отырған басшылар, ол колледж болсын, мектеп болсын, бәріне бірдей жүреді. Ротациялауға оларға ұсыныс береді, бірақ олар бас тарта алады. Сол заты енді былайша айтқанда договорын. Енді 7 жылға дейін, 7 жылдың аса бір орында отырған болса, ол міндетті түрде ротацияланады. Бірақ сол міндетті ротация бір ауданның шеңберінде ғана іске асырылады. Мысалға Сайрам колледжінде 2 колледж бар ма, Сайрам ауданында ол екеуінің орындарын ауыстыруға болады. Ал Сайрам ауданындағы мысалға мектеп немесе колледж директорын Төле би ауданына барып отырғызу, немесе сол жаққа барып отырғызу мәселесі қарастырылмаған. Енді ротация ол қажет, себебі кез келген басшыны отырғызған кезде негізгі мақсат сол білім беру ұйымын жандандыру, сол жұмыстың бәрін жүйеленбеген жұмыстар болса жүйелеу, оны дамыту, оны көркейту. Енді әрине, егер ондай басшылар болса, ротациялау өте бір жақсы нәтижеге жеткізіп, тиімді болады деп есептеп отырмыз. Одан бөлек мен тағы да қоса кетейін, 2021 жылдан бастап бізде барлық басшылар үшін санат беру қарастырылды. Министрдің арнайы 83-ші бұйрығына өзгерістер енгізілген былтыр. Енді басшы сол жаңағы бірінші санатты немесе екінші санатты басшы деген атақты алу үшін арнайы біліктілік тестілеуден өтеді. Одан кейін оның қызметі бағаланады. Егер тестілеуден өтсе, қызметі бағаланса, оған сол санат беріледі тағыны, сол санатты алған үшін басшы қосымша надбавка алады, я үстеме ақы алады. Ол да бір жағынан мотивация. Абай Омаров, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.